Израильдің Иерусалимінде 7 қыркүйек күні теракт болды. 6 адам қайтыс болды, 11-і жараланды. 8 қыркүйек күні Ресей Украина аумағына соғыс басталғаннан бергі ең ірі рекордтық көрсеткіште дронмен атқылады. 1000-ға жуық дрон Украина жеріне ұшып келді. Ресейде де, Украинада да қоғам алаңға шықты. Олардың шығуына не түрткі болды? Сәлем достар, армысыздар ағайын, есімім Аида Қыдырбай, Украина 8 жылға созылған іссапар кітабының авторымын және Киевтегі қазақ диаспорасының өкілімін, әрі тілшімін. Менің арнама қош келдіңіздер, комментарий жазыңыздар, лайк, дизлайк бәрі маңызды. Қазақ тілді ақпараттың YouTube кеңістігінде алға жылжуына көмектесем десеңіздер, әрине комментарий жазыңыздар, пікірлеріңізді оқып біліп, жалпы қазақ тілінде комментарий көру мен үшін өте маңызды. Сондықтан әр комментарийларыңызға, әр сұрақтарыңызға жауап беруге тырысамын. Сонымен 7 қыркүйек күні, бәрін рет-ретімен, 7 қыркүйек күні Ресей Украина аумағына ең үлкен, соғыс басталғаннан бергі ең үлкен рекордтық көрсеткіште дронмен атқылауды жасады. Ірі шабуыл деп айтсақ болады. Бұл күні менің Киевтегі көп достарым жаңа жертөледе, метрода таңды таңға ұрып, бала-шағаларымен тығылуға мәжбүр болды. 1000-ға жуық дрон және ескендір қанатты зымыраны бар, 10-нан астам зымыранды Украинаның аумағына Ресей атқылады. Сол арқылы дәл бір ғана Киевте 4 адам қайтыс болды. Оның ішінде 10 айлық бала және оның анасы. Осы дрон Киевтің қақ ортасындағы сыртқы істер министрлігін атқылады. Сыртқы істер министрлігін атқылау арқылы Ресей тікелей Украинаға соғысты тоқтатуға бел буып отырған жоқпыз деген месседж тастағандай болды өзіме. Өйткені сыртқы істер министрлігі дәл бұрыштағы кабинеті үлкен ғимараттың, оны жаңағы әуе қорғаныс күші де ұстай алмады. Жалпы Ресейдің дрондары шахет деп аталады. Бұл дрондарды Ираннан сатып алатын, Украинадағы жаңағы еңбектеп жүрген балаға дейін біледі. Сондықтан ол дрондарды Иранды қатты жақтаушылар, әрине олардың Ресеймен арадағы сауда байланысы өте мықты екенін бәлкім білмейтін шығарсыздар, бірақ 4 жыл бойы бізді Ресей Иранның дрондарымен атқылап келеді. Бізді деп айтатын толық құқым бар. Өйткені өзімде Киевте жүрген кезде шахет дрондарынан талай рет тығылған едім. Бастапқыда бұл дрондар әлсіз болатын. Бастапқыда Ресей Украина аумағына 100 дрон, 200 дрон, ең көбі 300-400 дрон. Және бір ай бұрын бұл бір ғана түнде жіберілетін дронның саны 500-ге жеткен. Қазір Ресей дрондардың санын 1000-ға дейін жеткізіп отыр. Сол арқылы осы соғыс кезінен бастап болмаған рекордтық көрсеткіш осы 7 қыркүйекте жасалды. 1000-ға жуық дрон атқылады және 13-тен астам зымыран, қанатты зымыран, оның ішінде ескендір деген зымыран Украинаның аумағына жетті. Оның 9-ын әуе қорғаныс күші ұстап алды. Қалғаны әрине түскен жеріне, тас түскен жеріне ауыр дейді ғой. Ол түскен жері әрине үйдің опырылып, жаңағы бір төбесінің опырылып түсуіне осы зымырандар өте қатты әсер етеді. Шахет дрондары да қазір заманауи және олардың көлемі қысқарған, дауысы азайған деген сияқты оларды ұстап алу, әсіресе Украинаның жаңағы қорғаныс кешені көбінесе ұстай алмайтын жағдайлар көп болады. Бірақ десе де 1000 дронның 800-ін Украинаның қорғаныс күші ұстап алды. Ойлаңыздар, егерде барлық дрон, барлық зымыранды әуе қорғаныс күші ұстамай сол қалпында түсетін болса, Украина қып-қызыл өртке оранатын еді. Бірақ оранып та тұр ғой. Киевте әсіресе дабыл түнімен соғылады. Жалғыз Киев емес, біздің телефонында да орналастырылған. Жаңағы дабыл ұрылған кезде біз телефонымызға кіріп,
қай өңірде қандай зымыран ұшып келе жатқаны туралы ақпарат жазылады. Ол мемлекеттік органдан болсын, болмаса жеке телеграм каналдар болсын, сол арқылы көріп, Каспийден мысалы зымыран ұшыпты, дроннан зымыран ұшыпты, мысалы Днепр жақтан келді, сыртқы істер министрлігіне түскен дрон. Сол сияқты қай өңірден келе жатқанын көруге болады, қайда келе жатқанын көруге болады. Одессаға ма, Кривой Рогқа ма, мысалы Кривой Рогқа ұшып келе жатқан баллистика аяқ астынан бағытын өзгеріп Киевке келе қалуы мүмкін. Сондықтан Украинаның қауіпсіздік кешені бағытын жылдам өзгерткеннен кейін зымыранды ұстай алмай қалып жатады. Соның салдарынан 1 жасқа да толмаған бала өліп кетті анасымен бірге. Не болмаса жертөледе болған. Жертөле қатты қазылмаған, Киев соғысқа дайын болмаған, мысалы мықты бункерлер жоқ. Біздің өзіміз Киевте метроға тығыламыз, Шевченко деген метро, аз ғана қатты жерде тығылмаған. Сондықтан әрине бөлімнің қай жақтан келетіні, қашан келетіні Украина тұрғындарына беймәлім. Сондықтан бұл соғыс қорқынышты. Сондықтан әрине оны Ресей жақсы біледі. Күннен күнге шахет санын, баллистика санын арттырып отырған осындай жауыз ел. Тағы бір жаңалық, 8 қыркүйек күні Израильдің Иерусалим қаласында автобус аялдамасында 2 палестиналық оқ атқан тұрғындарға 6 адам қайтыс болды, 11 жараланды және ауыр халде жатқандары тағы бар. Бірақ Израильдегі, Иерусалимдегі соғысты айта тұрып, әрине Газадағы қан жұтып отырған халықты айтпау мүмкін емес. 2023 жылы екі елдің арасында басталған соғыстың салдарынан 60 мыңға жуық палестиналық қаза тапқан, 150 мыңға жуығы жараланған, оның ішінде бала бар, шаға бар. Әрине екі елдің соғысы, жалпы қай ел болсын соғыстан оңай емес, бірақ өзім тікелей Иерусалимде болмағаннан кейін, Израильде болмағаннан кейін, Газада болмағаннан кейін маған бұл соғыс туралы жан-жақты мәлімет айту қиын. Әрине Киевте 10 жыл тұрғаннан кейін, Ресейдің озбырлығын өзім көзімнен көріп отырғаннан кейін, Ресей-Украина соғысын маған талқылау оңай, және сол туралы кітап та жаздым. Алып оқыңыздар Каспийде. Маған аз да болса көмектеріңіз тиеді. Сіздерге Израиль тақырыбы қаншалықты қызық осы екі ел арасындағы соғыс, комментарийға жазыңыздар. Бәлкім егерде көп комментарий түсетін болса, келесі жолы осы екі ел арасындағы соғысты да, соғыс жайында аз-маз ақпарат беруге тырысамын. Бірақ Европадан, Испанияда осы босқын статусын алғаннан кейін, Испанияның жаңалықтарын жазып жүргеннен кейін, әрине мен қазір бұл соғыстың дәл Израиль мен Пәкістан арасындағы Газадағы қайғылы жағдайды көбірек білетін сияқтымын. Өйткені Испанияның билігі Израильдің қандай да бір әрекетін өте қатты сынайды, және екі ел арасындағы қару бойынша сауда қатынасы 2023 жылдан бері толығымен үзілген. Испания Газаға қатты көмектесетін, Европа қатты көмектесіп жатқан Европаның ең ірі мемлекетінің бірі. Мен осы жаңалықты Испанияда жүрген кезде көзім жеткен факт. Және олар жақында ғана 12 тонна гуманитарлық көмекті Газаның төбесінен лақтырды. Өте мықты көмек болды. Әрине дәл төбеден көмекті лақтырған кезде ол жан-жаққа бытырап кетуі мүмкін, дәл қажетті адамдарға жетпеуі мүмкін. Бірақ Испания үнемі Израиль әрекетін сынға алып, Газаға тікелей көмек көрсетіп отырған Европаның үлкен алып мықты ел екенін мен осы жерде жүргенде ғана байқадым. Сонымен Ресей мен Украинаға қайта оралатын болсақ, соғыстан бөлек осы екі елде де қоғам алаңға шықты. Киевте депутаттар, жоғарғы раданың депутаттары әскерде жүрген және приказды бұйрықты орындаудан бас тартқан адамдарды 5-10 жылға дейін түрмеге отырғызу туралы заң жобасын күн тәртібіне шығарған еді. Білесіздер, Украинада, Киевте демократия деген сөз тегін емес. Сол жақта халық пікірін ашық
алаңға шығып айта алады. Януковичті да тақтан тайдырған Украинаның халқы, өйткені адамды қырып салған алаңда 100-ге жуық, бұны халық кешіре алмады. Януковичті тақтан тайдырды. Бүткіл жаңағы үкімет құрамымен бірге. Қазір елде соғыс жүріп жатыр. Украина қоғам көріп отыр, қанша өзінен 30 есе Ресеймен шайқасып жатыр, бірақ өзінің билігіне әрине олар өзінің сөзін жеткізе алатын халық. Сондықтан да осы жолы да әскерде жүрген адамдарға 5-10 жылдан жаңағы түрмеге отырғызу туралы заң жобасын күн тәртібіне қоюға болмайтынын айтып, өзінің пікірін жеткізу үшін билікке алаңға шықты. Және билік әсіресе дәл қазір соғыс кезінде өз халқынан әбден именеді, қорқады. Украинаның қоғамының естеріңізде болар, мен сіздерге айтып едім, олар жаңағы алаңға шыққан. Менің YouTube каналымда бұл туралы жазбалар бар. Қандай тақырыпта, қандай мәселеге келіспесе де, Украина қоғамы бірден билігіне шығып, біз бұған келіспейміз деп, жаңағы 100 адам, 1000 адам, 2000 адам өзінің қоғамдық пікірін үнемі санасуды талап ететін осындай елдің бірі. Сондықтан да осы жолда соғысып жүрген, қазір жан алып жан берісіп жүрген майдандағы азаматтардың бас бостандығынан айыру туралы болмайтынын айтты. Әскери реформа туралы қоғам қазір биліктен өте қатты талап етіп отыр. Әскери реформаны жаңартатын толығымен осы салада заң жобасын енгізуі қажет деген. Оның ішінде жаңағы әскерлердің жағдайы бар, әскерлердің демалысы бар, әскерлердің айлығы бар, соны толық қарастыратын. Оларда және мобилизация деген бір нәрсе, мысалы бір жерде жүрген, қазір Украинада заң қалай әскери реформада, мысалы Днепрде соғысып жүрген, Днепрде жасақталған үлкен батальонды әр жарты жыл сайын мысалы ауыстырып отырады. Оларды Запорожға лақтыруы мүмкін, оларды жаңағы Донецкке лақтыруы мүмкін, оларды қайтадан орталыққа лақтыруы мүмкін. Соған қоғам қарсы. Өйткені әскер деген енді ғана бір жерді жақсы біле бастаған кезде, сол жерге сіңе бастаған кезде оларды жұлып алып басқа жерге ауыстыруға болмайды. Ал бұны жаңағы жемқорлық болмас үшін әскер саласында, батальон саласында Украина билігі қазір сөйтіп отыр. Бірақ қоғамның талабы бойынша әскер сол бір аймақты жақсы білсе, соғыс үшін өте ыңғайлы, сол жердің жаңағы жерін, елін, тау-тасын білгеннен кейін олар қайта-қайта орын алмастыру керек емес деген сияқты айтып отыр. Және бұйрықты орындамаса да ол әскерді 10 жылға дейін бас бостандығынан айыруға болмайды дейді қоғам. Бұны естіген билік осыған қатысты заң жобасын күн тәртібінен алды. Қазір енді реформаға қатысты, әсіресе әскер саласындағы заң жобасын қайтадан талқылауға көшті. Ал Ресей азаматтары не үшін шықты деп сұрасаңыз, әрине көршіміздің баласын қыруды қойыңдар, Украинаны атуды қойыңдар деген талап емес сіз ойлағандай. Олар біздің интернет, біз свободный деп айтады, еркін ел болуымыз керек, біздің жаңағы интернетіміз жұмыс жасау керек, бізді ешкім шектемеу керек деген сияқты месседж тастаған. Бірақ шын мәнінде Ресейде YouTube көрсетілмейді, Ресейде WhatsApp'ты жаппақшы, Instagram'да жабылған. Қазір енді міне WhatsApp пен Telegram'ды жабуға Ресей билігі ниеттеніп отыр. Соған қарсы болған бір шама азамат жаңағы алаңға шығып, осындай өздерінің тілектерін айтқан. Өйткені Макс Мессенджер деген жаңа ортақ Ресейдің осындай бір WhatsApp'тың орнына осындай бір желі келмекші. Әрине мұның бәрі ешқандай еркіндік туралы әңгіме емес. Бұны барлық қоғамды бір жерде ұстап отыру және ешқандай иноагент, олар айтпақшы иноагент деп отырғаны шындықты көрмес үшін, ары қарай сол пропагандаға көздерін шығып сеніп отыру үшін, Путиннің мықты президент екеніне көзін жеткізу үшін жасалған құтырқы. Соны біледі жастар. Сондықтан алаңға шықты, осындай өздерінің тілектерін айтты. 140 миллион адамның миллионы шығып Украинаға соғысты тоқтатыңдар десе, бәлкім Ресей билігі аяғын тартар ма еді. Бірақ ондай халық жоқ Ресейде, ондай қоғам жоқ азаматтық.
барлығын басын кесіп алған дейміз ба. Енді мықты деген оппозиционерлерді түрмеде өлтірген өздеріңіз де көріп отырсыздар. Сондықтан өкінішке орай Ресейде көршімізді қырмаңдар, көршімізді атпаңдар деген адам әлі табылған жоқ. Сіздер қалай ойлайсыздар? Комментарий жазыңыздар. Күтем. Онда келесі кездескенше аман сау болайық.